12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Ән, я бігер, қонақ келейін деп жатырмын, неге? Әй, жоқ ай. А? Ана, шаң сорғыш сататындар үйге презентация жасамақшы, соған тазалап жатырмын. Әй, шаң сорғыш тазалайдың кезі соларға тазалатып алмайсың ба? Бұл шаңының бәрі тазалап қойсаң, олар несін сорады? Ай, ят қой ұбырсып жатқанымыз. Шығыла, менен кейін мынаны сен тағы да бір тазалап өтші. Келгенде шаңтап байқалсын олар. Ей, сен де. Әй, құда бала, қашан көрсең, бірдеңені оқисың да жатасың. Ол не? Бизнес жайлы кітаптар ғой көгі. А? Кезінде оқымай, білмей, бизнес ашам деп бекерге жүре беріппіз ғой. Болмай деген, оқу керек. Ай, өзі негізі сауда деген қанда болады деп үшеді. Ана біздің ауылдағы Сәлімбай бар ғой, оқымай ақ мықты коммерсант болып кетті ғой. Ой, ол, көкі, сіздер басқаша ойлайсыздар бар. Ол бизнес деген ол бір жерден 5 теңгеге алып, ана жерге апарып 10 теңгеге сату емес қой. А? Бизнес деген ол үлкен, кең ұғым. Ол философиялық ұғым. Мысалға сол Сәлімбайларыңыз қанша жыл болды қазір айналысып жүрген саудамен? Ой, 20 жыл болды. Міне, көрдіңіз ба? 20 жыл саудамен айналысып жүр, осы ауылдың маңайынан шыға алмай жүр. Ой, неге шыққан жоқ? Шықты. Көрші ауылда тошқылары бар оның. Көрші ауылыңыз не, көке, қазір әлемдік деңгейде ойлану керек. Әлемдік деңгейде ойлану үшін не керек? Білім керек. Ассалаумағалейкум. Ой, есін аға, ассалаумағалейкум. Сіздің үйіңізден таппай келдім ғой мен қазір. Мырзахан аға. Шаң сорғыш па? Иә. Бәшке кіре күтіп отырсыз. Есін аға, кетіп қалмаңызшы, сізге жақсы бір көрсететін тауарым бар. Керек жоқ, айналайын, шаң сорғыш. Керек жоқ. Мен сіз сорғыш. Есін аға, кетіп қалмаңызшы. Көрсетем. Қоймайды. Көрдіңіз ба? Әлемдік деңгейде ойлану үшін білім керек. Апырай, иә? Сонда осыны оқисыңдағыны байып кете бересің ба? Онда елдің бәрін оқып алып байып кете бермейді деймін де. Біріншіден, көке, ел оқымайды. А, о. Е, оқымаймыз. Екіншіден, құр кітап оқи салу ол жеткіліксіз. Қосымша тренингтер алу керек. Мен сізге айтайын, мен мысалға мынау Манибильник деген бір үлкен әлемдік компания бар да, мен соған интернет арқылы стажировкадан өтіп кіріп алғам. Қазір өзімді тренинг өте алатындай дәрежедемін біз. Сонда сен әлемдік жаңағы компанияға кірдің ба сонда сен? Кіргіздің ба? Кіргізген былай тұрсын. Қазір менің Құдайға шүкір бизнесім жүріп жатыр. Ақша деген айналып жатыр. Диплом керек емес, ә? Диплом түгіл аттестат та керек жоқ. Қызықсаңыз, мен сізге бір-екі үшіне өтейін тренинг. Әр өзіме де тәжірибе. Кім біледі, мүмкін сізде ертең осы әлемдік компания кіріп кететін шығарсыз. Мен қолымнан келмейтін шығар енді. Бірақ үйреткенше, мүмкін қызығатын шығармын, ә? Қызығатын шығармын. Қызыққан былай тұрсын, ол сізге өте пайдалы болады. Әлі бар ғой ше, Сәлімбайлардан екі есе асып кетесіз. Е? Е? Ол үшін. Мынаны өзгерту керек. О. Е? Жақсы киініп,
шашты алып прическа түзетіп, е? Прическа емес, сананы өзгерту керек, сананы. Қаш-қаш аяғын сартыңыз, аяқ. Қазір не шыққан көресіз, а? Меске көрсетіп. Әлбі көп келес ұстар қой, бақтай берек бұларда. Мәс аған, не деген шан? Страшын ұғым нау, ә? Біздің кілемнен? Өз жерден шықты ма, нау? Енді, талын ап келмеген жерім. Немде бірім, не істедің? Кілемнің қасындағы подвалдың топырағын соғырып алды ма? Өй, аға, айттың бұл, шаң таппайсың, шаң таппайсың деп. Өй, сонда біз немде? Өмір бақи осы топырақтың Топырақтың емес, кілемнің үстінде өмір сүріңіз келсе, мұнан алпаңыз аға, мұнан соңғы салды. Қойш? Е. Көрдіңіз қо аға, өзі сорат, өзі жуат, өзі үтіктейт. Бұлайша атқанда, мини робот қо мұнан. Бұмен таксовать етуге бола ма? Не алды? Жоқ енді, ақшасы мен машинамен бірде екенді. Аға, бұл... Сіздер сияқты китайский, митайский емес, таза германский мынау. Мынан барабаны Мерседес жасайтын зауытта жасайды. Минутына 2000 вращение жасайды мынау. Мына сыртын Боингтың материалынан істейді мынан. Білесіз ба Боингтың не екенін? Жоқ. Мен де есіме шығып тұр, ана жерде жазып тұр ғой, көрсеңші вообщем. Боинг. Самолет. Ойбай, бұл мен таксовать етемін деп қоямын. Шасың десе әлі бұл мен? Аға, рас айтам. Ой шай. Мынау, таза алып қой мынау. Өмірлеріңіз өзгертсеңіздерші мынан алып. Қалай? Менің үйімде әр бөлмеде бір-біреуден тұр мынадан. Қош? Е. Мынан алдыңыз, өміріңіз күрт өзгеріп кетеді. Қымбат екенді кішкене, е? Денсаулығыңыздан қымбат болса қымбат шығар. Балашағаңыздың денсаулығынан қымбат емес қой аға. Е, енді одан қымбат емес әрине. Ойлаңыз, мен сіздерге вискіні тастап кетейін. Келім ғой тағы да. Ертең Германия кетіп баратам. А, мен сізге беріп қояйын оны визиткамды. Такси керек болса, шақырарсың бауырым. Машинам бар аға мен. Әй, менің де шансорғышым бар. Мә, құдай қаласа хабарласасың. Жаңағы шансорғыш сататын. Шықпай тұрғанда мен кетіп қояйын. Не ақса тренингтер өтем ғой? Келем. Бол, келіңіз, өзім өтем. Жақсы есің. Өй, қарашы мұна жерді. Жап жаңа кілем сияқты болып қалды ғой, еш ұғылы? Керемет екен. Аламыз ба, не істейміз? Көрерміз оны. Шай қойшы оны, шай шекші. Шаң үйді отырып бір шай шекші. Түу, қойшы, қайда ақшаң? Арман қайда өз? Арман үйде тұрмай жүр ғой, кейін кезім әмді. Қойшы, жоғылып қамасын. Бас, шай қойшы жалдан, қойлышы болсын. Ой, мына үйде сірімке шақ келмейтін болды ғой. Іздегенде өмірі сірімке таппай қаласың. Қайда кетеді екен осы сірімке дегеннің бәрі? Жаңа, шаң сорғы сорып кеткен шығар. Жәке? Ассалам айым. Уалейкум ассалам. Қалай қыдыр бала? Жақсы? Қалай? Жақсы. Қалай істерізді? Шүкір жаман есен. Жүрсіз? Жүргенде сол бір әңгіме бар еді. Сен шыққаның жақсы болды. Тұныштық бай, әңгімесіз тағы? Тұныштық. Машина отырсыз. Тұныштық бай тұр, Жәке? Тұныштық айтам. Машина отырсай. Ондай қорқатындай емес па? Жоқ, ондай қорқатын ештеңе жоқ. Тұрыстық ба? Жәке не әңгіме ол? Тұрыстық болғанда, сен мани билдингке кіріп кеткен дейм ба? Е, кіргем. Қалай енді? Қанша адам тарттым? Тартқанда, әлі тартқан жоқ, енді бастап жатырмын, пока көріп жатырмын да. Дұрыс, көре бер.
Бірақ менде супер оригинальный ұсыныс бар. Не ұсыныс ол? Сетевой маркетинг. Сетевой маркетинг дегенге мен басқа ұсыныс бар десем, мен онсыз да сол сетевой маркетинг істейін деп отырмын. Е, істеп жүрсің сен, істеп жүрсің сен. Сен бірақ біреуге істеп жүрсің сен, оны білесің бе? Біреуге, біреудің қалтасына істеп жатырсың. Сен неге өзімізге, өзімізге, таза өзімізге ашпайсың ба? Оның үстіне бұл таза ауылға арналған қазақи желілік маркетинг. Біріншісі сен боласың. Қазақи болғанда ол. Қазақи қалай сонда ол? Айтсаңшы. Қосылам десең айтам. Қосылғанда ана жұмысын істеймін мен. Мани билдингті ма? Е. Істей бер ол. Онда істе, мынанда істе. Мынау жұмысың жүріп кетеді, мани билдингің далада қалады. Өзің ақ керек етпейсің. Ойласың ба? Ойлан, ей. Ол басында сен тұрасың. Жақсы көрейік онда. Айтсаңшы, не қандай ол? Не маркетинг? Асықпа. Үйге кірейік. Шай жейік. Қарынды тойдырайық. Бұл? Сосын өзім әдемілеп тұрып, сызып тұрып түсіндірем. Қалай, ойнайсың ба? Сенде қалды ма? Жоқ, менде бітті. Жоқ, бізде қалмады. Тағы сыпырылдың десей? Мен ертең тағы алып келем. Сенде осыған дейін менің ұтқандарын алып кел, қайтадан ұтып аламын. Баламысың деген. Жарайды, біз қайттық. Жақсы. Ендігінде дайындалып келдім. Так, қазір мен жазып көрсетейін қалайынан. Не істеп жатсың, жаке? Қаз. Так, енді қара. Баста біз минимум 10 адам тартуымыз керек. 10 адам. Одан кейін осылай, мен қара, жайыла береді осылай, тура осылай. Жоқ, қаз, басынан бастаңшы, 10 адам басында кіргізу керек, тарту керек. Сосын? Сосын болғанда бұлай қой. Ауылға барамыз, үйді-үйді аралаймыз, түсіндіреміз, үгіттейміз, насихаттаймыз. Сөйтеміз де 10 адам кіргіземіз. Әр 10 адам өзімен бірге бір-бір қой алып көру керек. Келсем ол бір-бір қойға алып келді. Келіскенде енді соң біз түсіндіріп айтамыз қой. Мәселен кей, әр 10 адам өзінен кейін, әр адам өзінен кейін 3 адам тартып алып келсе, 3 адамнан әкелсе, әкелген бір қойы екеуге айналады. Екі қойдан береміз. Ол 3 адам тартамайды әрқайсы? Тартамайды. Мен мысалға мына 5-еу тартамайды. Жоққа сатып қояйық. 5-еу тартамайды. 5-еу қалды ма? Бұл 5-еу 3 адамнан әкелгенде қанша қой? 15. 15 қой. 15 қой, мына 10 қой бастағы қосқанда 25 қой. 25. 25 қойдың баста тартқан әкелген мына 5 адамға 2 екеуден бердің. Қанша қой кетті? 10. 10 кетті. Қанша қой қалды? 15 қалды. Мен 15 қой біздік. 15 қой біздік ма? 15 қой біздік. Енді қара. Мынау 15 адам. Әлгі 15 адам. Бұл 15-тің де 5-еуі тарта алмайды. Кім ол? Мынау точно тарта алмайды. Мен сразу өшіп тастайын. Мен білемін бұны. Мынау тартпайды. Қанша қалды? 10 қалды, ә? 10. Енді сол 10-ың 3 адамнан әкелгенде қанша қой? 30. 30 қой. 30 қой. 30 қой біздік. 30 қой біздік ма? Баттайып жазып қой сен. 30 қой. Міне, аяқтары, қиырығы, мүйізі күліп тұрған ғой. Жүн.
Міне осы таза қазақи ауылдық ұлттық о ұлттық сетевой маркетинг. Заңға қайшы емес па бұл? Ешқандай қайшы емес. Біз ешкімді қинамаймыз. Міне оның үстіне келісім шартта бар, договор бар, налог төленеді, міне бәрі бар. Заңды ғой сонда, иә? Заңды тұрды. Қалай келісеміз ғой? Келісік. Не, қой қандай болу керек ол? Қой сау болу керек. Сау. Ең бастысы өз еркімен келу керек. Ей, қаршыға түссе, стол сындырасың ғой. Қоятын, атама өзім айтам. 90 ауыз сөзін толықтай түйінін айтқанда, бұл әлемдік нарық талаптарына бейімделген нағыз қазақи бизнес қой. Ой, қаршыға бауырым, сен 90 ауыз емес, 900 ауыз сөз айттың ғой. Біз не істейген? Во! Во! Осы сұрақ күтіп отырмын мен. Бұл сұраққа белгілі кәсіпкер, бизнесмен, осы ауылдың күйеу баласы бөтен емес, Жан мырза жауап береді. Енді не істейік болғанда жігіттер, өзі өте оңай, өте қарапайым, қиындық тудырмайтын бизнес. Қазақ бизнес. Не істейміз сонда? Бір қой әкелесіз, сөйтесізді осы кәсіптің акциясына ие боласыз. Сіздердің шаруаларыңыз сонымен бітеді. Бітеді? Сіздердің тек шаруаларыңыз тек арттарыңыздан адам тарту. Қалған шаруаны біз істейміз. Біз істейміз. Мәселен, бір қой беріп кірдіңіз, артыңыздан үш адам әкелесіз. Сосын? Сөйтесізді әкелген бір қойыңыз екі қой қайналады. Екі қой қой? Отыршы! Мен санап отырым да қазіршы. Егер төрт адам кіргізсе не болады артынан? Егер алты адам кіргізсеңіз үш қой. Үш қой? Жоқ, төрт адам деймін, төрт адам. Төрт адам жауап бердіңіз? Төрт адам. Бірінші беріп аш, сосын кейін көреміз. Беріп алдым. Төрт жағымдағы төрт көршімді айтатым, олардан басқа кімге сөзім өтеді дейсің бұл? Кіре салам олар. Ой, мадияр кіріп десе болды ғой, көре алмай оларда кіріп кете береді ғой. Жездегеміз қадырды ғой. Жігіттер, зор бизнес қой, кірсеңдерші, кірсеңдерші. Ұлттық бизнес, ұлттық. Оңай емес. Қазақ бизнес қой, қазақ бизнес. Ешкі бола ма? Қой деп отыр ғой, қой, қой. Отыршы. Сұрмай жатыр ма? Сұрады, бірақ кешегі аппарат сияқты сұрмайды. Кешегі аппарат қымбат аппарат қой енді. Конечно, сұрмайды бұл. 200 есе арзан ғой одан. Біз сияқты сұрмаңдайлардың пешенесіне осындай сұрмайтын сорлы шаң сорғыштар жазылады да қайтеміз енді. Тастайсаш, ертең қолмен қағамыз. Қой берші болды. Ой, қазір. Ей, жатта! Қаршадық. Жездегі отырма, кір, кір, таза. Қой бірші, таптаза ба қарсай. Шұғыла көрпе әкеп саш. Ой, таза емес. Кеше 5 батман топырақ шыққан. Оң адам ба? Ой, кеше көрдік көресін. Шұғыла көрпе әкпеш дейм. Құрсы сияқты ба. Түре, таза емесін ау. Қаз көрпе салады, көрпеге жетесін. Ой, әуірі мейлі, сосын сана ғой кет. Ой. Массаж болады, массаж болады. О, көрпешеңді қатырған екенсін. О, ассалаумағалайкум. Ой, есаға. Қалайсыңдар. Көрпе, көрпе отырмыз. Жатыстарым жайлы ма? Жатыс. Жайлы болғанда, шаршадық қой. Айналайын қаршыға жанау. Сені тренировка өткізеді деп, әрі күтем, бері күтем, жоқсың ғой. Тренинг десеңші, тренинг. Мейлі ғой әйтеуір қайсысы болса да бірдеңе өтсем дедің ғой. Осыған мен екі жерде жұмыс істесең. Мен сол кезде үйренімді қойсам үйретсем. Сыртта сөйлесек жұмыс істесең. Сендер түсінбейсіңдер оны, біз өзіміз кейін айтамыз, жасырмын. Тренировка дегенге мен андай жазып бергендерім бәрі. Андай екен деп ойлап отырмын ғой. Тренинг. Оларда әңгімен. Енді жездеке. Көңіліңіз келсе де айтайын. Мына тірлігіңіз ұнамады маған. Неге ұнамады? Жарайды дейік. Бір екі пысық жігіттер артына адам тартып тірлік істеп байып кетуі мүмкін. Ал артына адам тартамағандар не істейді? Қойынан айырылып ертемен бетіне қараймай қалам, ұят қой.
адам тарталмағандар олар өздерінен көрсін. Сетевой маркетингтің барлығы осындай негізі. Адам тарталғандар арғада алып кетеді. А тарталмағандар қалады сол күйде. Ой, болмайды ғой. Адам тарталмаған байқұстар бітті ма сонда? Қойларынан айырылып, қойдың көжесіне қалады да не істейді басқа? Ой, сен де бір қойдың көжесіне қарап қалған екенсің сен де. Онсыз да олар әрқайсысы бар ғой, айына сол бір қойды сойып, қаншама қойдың көжесіне қалып отыр ғой. Оның немесіне қиналасың? Көресің ғой, осы тірлік бар ғой, жүріп кетсе бар ғой, ертең өзің ақ келіп маған жалынасың. Мен де қосыңшы деп. Так что ойлан сен. Еза, блокнотыңызды ашыңыз, жазыңыз. Бүгін менің сізге өтетін тренингім баюға үш қадам деп аталады. Тоқта. Баюға үш қадам, е? Шақ қадам. Үш. Баюға да шақ қадам. Есаға тербетілмей отырасыз ба? Ойын бөлініп жатырмын мен, жаман. Е, мал тербетіліп тұр екен ғой. Бәсен алып қисық-қисық жазып жатырмын десем, е, тоқтатшы мынаны. Қарша. Осылай қимылдамай отырсыз. Қай жерге тоқтады? А, сонымен. Ең бірінші қадам ол елестету деп аталады. Адам бай болу үшін өзін баймын деп елестету керек. Бай болмасаң да ма? Бай болмасаң да. Үнемі мен баймын, мен баймын деп айтып жүру керек. Сонда дауыстап па, іштей ме? Енді ол жақ айтылмаған енді. Адам жоқ жерлерде, үйдің ішінде, жалғыз өзіңіз жүрген кездерде бір дауыстап айтып жүргеніңіз дұрыс ау. О. Адам жоқ жерде, е? Адам жоқ жерде, үйдің ішінде. Қорада да бола береді. Қораның ішінде ешкім жоқ қой? Болады. Ары қарай. Үнемі. Үнемі өзінің болашақ тұратын коттеджін, мінетін машинасын, барлығын елестету керек. Үйдің ішіндегі бөлмелерін, жиһаздарын, машинасының маркасын, түсін елестету керек. Сонда ол ой шындыққа айналады. Түсінесіз ба? Армандау керек десе. Во! Армандағанда да бір ұсақ түйек нәрселеріміз үлкен нәрселерді армандау керек есаға. Бес бөлмелі емес, бес қабатты коттедж. Opel емес, Ferrari. Сіздер әбден анау гольф жақсы машина, десяткінің ходовкасы мықты деп, саналарыңызды әбден анау немістің свалка тастаған машиналармен ластап тастағасыздар. Дұрыс айтасың, анау әлгі Мұхтар Шағановтың үлкен болу үшін ғаламда үлкен арман керек екен адамға деген рас екен ғой, ә? Рас? Рас екен. О кісілер мына кітаптың бәрін оқып тастаған ғой. О. Дұрыс айтасың. Осымен бүгінгі бірінші қадам тәмам. Үйге тапсырма жазбаңыз. А? Тапсырма бересің бе? Иә. Күнделікті жазамыз ба? Жазыңыз, тапсырма. Тапсырма. Қандай үйде тұруды армандайсыз? Иә. Сол үйдің проектісін сізіп келесіз. О. Және қанша ақшаңыз болған қалайсыз? Және ол ақшаны қайда, қалай сақтағыңыз келеді? Соны жазып келесіз маған. Міне. О, дұрыс айтасың. Осы тапсырмаларды жазып келіңіз. Болды. Айтпақ шығар, қаршығам. Осы сабақтарың маған тегін мәлді. Ақылы ма? Исаға, мен сізге тегін тренинг, тегін бұндар сізге. Рахмет, бауырым. Бөтен емессің? Рахмет. Онда мен қайтайын. Жарайды. Дайындалайын. Дайындалыңыз. Онда? Болмайды. Мен сізге жаңалық берді, не айтып отырмын? Нені? Сіз байсыз. Бай адамдар сияқты жүріңіз. А? Иә. Бай адам сияқты? Бай адам сияқты. Дұрыс. Онда баймын деп айтуым керек. Байсыз? Баймын. Мен баймын. Жақсы есің. Тарт қолыңдар. О! Ей! О, міне, сіз байсыз. Көресіңдер. Бай екен жақсы? Жүріңдер осылай. Кедей боп.
байымыз, біз байымыз. Біз арман қаяқта жүре? Ола кешік бейтін еді ғой, а? Үйде жоқ, а? Арман? Қалай, сыпырылдың ба? Ойнама мені. Барын құтыласын сен. Давай, мен кепкамды тігем. Ой, Арман, карта ойнаусың ба не? А? Е, мәді, жақсы анын. Маса өліп кетті. Карта ойнаусың ба не? Құтылғатсың ба? Қау өзім ойнаймын. Тарат, маған таратшы, сыпырам кез. Неге ойнаймыз? Футболкымды тігем. Тарат. Ертең ана үстіндегі спортивті мен үстімнен көресіз. Размер қанша? Шаруаң қанша? Ойынын ойнасай. Айбай! Ертең ұтамыз. Бүгін қол жүрмей қалды. Ертең обязательно ұтамыз. Шым жоқ бекене, шым біл қоймасын. Жарайды онда, жақсы. Мәді, берге. Айбай, не болды? Мә, мұнан алды бәндегі жайылып тұрған жерге апарып қайып жайық бөш. Есін аға біл қоймасын, жарай ма? Аха. Давай, жақсы, пока. Айбай. Давай. Жақсы онда. Бұлай көрейік та ме? Ес. Сұрай әлі, шығады мен шығып ба? Кекіріз. Адың кім? Берік. Берік. Жөрі бірей ме? Жөрі бірей ме олды ғой? Берік. Ей, жау қой. Берік. Так, бір қой е? Бір қой. Берік. Қай-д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 ай
Қайрап отыр. Аш, аш, аш. Әбәрі. Алды. Әй, Мәжер, кел. Қан. Бір қой деп жаздың. Бір қой деп жазып қойыңыздар алдыма. Мәжерге бір әдемлеп қойып жібере сал. Нағаса, ой, көбейет, ей, қой көбейет. Қайрап кел, қой көбейет. Болды, көрдің ба? Міне, таза қазақы бизнес. Бұлай істейм. Құсылырым. Тартығымыз сет жағы да бар. Екіншісі тартығымыз бәрі жанады. Ол айтады. Жүк көйтсен. Спальне келіп түсет мәдірге. Жатамыз, жүрі жатамыз. Салтош, сен бейтші. Жакузиді қосы сал. Мен соғы шамыл болайын. Дәрі ме? Қанда жакузи? Қиял десе. Бір жакузи бар адам түсіп сөйлейді ғой. О! Баспалдақ керек бізге, е? Баспалдақ. Келу жоқ, баспалдақ істемейміз. Лифт істейміз. Баспалдақ, жүк! Жоғар көтер өзің. Баспалдақ, жүк! Төмін сөз. Болды, әдем болады. Көрдің ба? Осылай болады. Істейм, ақыр істейм осын бәрін. Жүк! Стол бейік көтеріліп шығады. Шығады, өзі ашылып шығады. Шай дайын. Қиял шайыңнан ішіп қояқ. Рахат қоя мұна оңа. Е, мұнан сендерге сарайға шығарпысаңдар деп өзің көзің күйік құмай. Шан сорғыш емес бұл дегенің. Енді не бұл? Бұл ылжы шан сорғыш. Шан сорғыш деп өткен деген айт. Даусының өзі Мерседес тікінің даусы сияқты. Деп тұрады.
Осындай да қосымша жұмыс керек ақ. Ана ағаларының да кәсібіне қосылмадың сен. Жұмыстар тәп-тәуір жүріп жатқан сияқты. Е, болды. Алам мен сонсан соғысты. Алам? Алам. Қандай ақшаны аласың? Машинамды сатам. Сосын? Жұмыс ше? Ей, жұмыс бір мәнісі олар. Қашығаларға қосылам, қайдан шықсаң, одан шық. Болды, алам соны. Ақыры мерседес мініп қарқ болып жүрген жоқпыз. Одында сол шан сорғыштан мерседесін даусын шығарып қойып, шан сорғыз отырмадық ба? Ха? Үш күнге осында жаман емес. Әжеп төр болып қалды ғой. Қоян бом жұқсамай, мен де кісінің үйінде жата бермей үйге қайтайын. Қойларға өзің қарарсың, өзің бақылауға алып отырасың. Кеп тұрамын ғой. Жата бермейсің бе? Жатсақ бөтен үй емес қой. Сіздің қайын жұрт, мен әп күймей. Саған тиіп кетті ма? Енді жатсаң, саған жарасады енді. Маған ыңғайсыздау ғой енді. Үйге барайын. Е, Тапо. Мынауыңда бергесей. Қайттық біз. Қайтайық қой. Мен қайтам, мен қайтам. Е, ана қойларды өзің қарай енді дедім деп. Е, картаға ойнап ұтқы жүрме. Картаға ойнайды. Картаны қашан сенен әлде қашан қойып кеткен мені. Қазір ойнамайын мені. Ерде қойып кетті бұл. Мен қой сол үйі біраз жалғастырдым. Бұл осы Тапо ба? Иә. Сізде карта ойнағасыз ба? Ойбай, осы аймақтың бәрін қырғанбыз ғой біз картамен. Ой, мына Тапо, сосын Жако деген кластасым бар. Ол сұмдық ойнайтын еді ол бар ғой. Қой мен екі тарақ кетейін, мына тағы бірдеңе айтып, мен сигаретімді ашып. Мақұл. Давай. Жақсы. Не ғой? Жаке? Е. Онда сіздің көмегіңіз керек кешке маған. Не көмек? Арман екеумізге. Мырзекең білмей қойсын, жарай ма? Бұл білмейсің, мен қойсын. Айтсай. Айтам. Жоқ айтам. Көрсеңші. Өзіңіз сіз карта ойнайтыныңыз бұрын білмеген ғой мен. Білмейсіз ба? Ха, есің аға дайынбыз ба? Айта бер, айта бер, айта бер. Миллионер болудың екінші қадамы? О, о, иә. Бұл жоспарлау деп аталады. Жоспар болғанда да енді бір ұсақ түйек емес, бір ірі жоспар болу керек. Мысалы? Мысалы? Мысалы. Мәселе, мен өзім бір жоспармен бөлісейін сізбен. Бұйыртса, мен енді келесі жылы үйленейін деп жатырмын. Ма бір қызға. Тойым Гавай аралдарында өтеді. Міне, көрдіңіз бе? Ой. Ой, біз қайда, Гавайың қайда? Ей, ең болмаса ыстық көлді айтсай. Ой, көке рас айтып отырдым. Шапан жамылып тұрмын ғой. Рас. Е? Қалай жасайсың ол жақта? А? Кәдімгі. Бәрекелді. Білдім, білдім. Байдың қызын алайын деп тұрсың ғой. Жо. Ол қыз бай бола ма, кедей бола ма? Это не имеет значения. Мен келесі жыл шамам қонақтардың барып келуі, жататын жері, қыдыру, барлығын шығын көтеруге менің шамам еркін жетеді. Міне бұл жоспар. Енді жоспар дегенде енді көрпеңе қарай болу керек шығар енді жоспар дегенде. Көрпе, кілем бәріне сай. Рас, мен айтсам сенбейсіз қазір, өтірікші сияқтымын. Менің Луврда өзім жеке картинам бар. Флоридада, курортный зонада менің өзім үлесім бар. Ой, мен әлі ешкімге айтқан жоқпын, керек десеңіз, менің айдада жерім бар. Қой. Оған сенетін ақымағың мен емес. Рас, сенбейсіз ғой. Міне сенбейсіз, сіздің сенбейтініңіз біліп, әдеге құжаттарын алып келдім. Міне құжаттар. Әні көрейік. Есен аға, мен ана бір манибилдингте шошқа тағалап жүр дейсіз ба? Ертең сіз кірсеңіз, сізге де береді. А? Береді. Тегін ба? Енді. Енді тегін болғанда капитал саласыз қой. Жарайды, біз негізі үшінші сатыға секіріп кеттік бірде. Екіге қайтып оралайық. Сонымен сіз не жоспарлайсыз? Мен ба? Иә. Мысалға. Мен онда. Онда. Есіктің алдына бір. Үлкен қып бір қазандық салсам бөлемін де. Ой, сізде қазандық мазандықты миллионер болмасаңызды саласыз ғой. Ірі жоспар құрсаңызшы. Ірі адамдардың жоспары да ірі келеді. Білесіз бе? Ірі ойлану керек.
бір жерге барғам мен. Ай, ай, ай! Ай, үшінші қадамын қашын? Үшінші қадам ертең. Бол, бол, бол. Сандуғаш. Сандуғаш. Серік болын тойын. Шеделді жасысақ қайтеді. Дубайда ма? Малайзияда ма? Не сен? Қайсында жасақ? Дәрішесін ба? Жоқ, құлай сақласын, дәрісіңіз. Басың ауырып, бұлай айналып бір түрлі бөп тұрған жоқсын ба? Жоғы, қайдағын айтпашы. Меніңше осы сенде бір психикалық өзгерістер болып жүрген сияқты. Рас ба? Е. Дәл таптың. Міне. Рас. Ол рас. Керемет емес пе? Адам бірінші мына жерді өзгерту керек. Сол кезде сенің өмірің де өзгереді. Барлық нәрсе өзгереді. Көрдің бе? Әлі талай өзгертеміз бәрін. Бәрін жасаймыз әлі. Атаң бір түрлі бұлай ауырып тұрған жоқ па? Ертен доқтырға барсақ қайтеді? Ой, осы жердің доқтырын деп тұрсың ба сен? Шамалшыда? Американың доқтырына қараламыз. Бәрін істеймін, жасаймын, бәрін жасаймын. Өзің осылай дайындалу керек адам, түсінбей жүргенбіз. Мына телевизор ма? Бұдан басқа телевизор әберемін сендерге. Үлкен. Бәрін жасап берем. Қалай, ұтылдың ба? Енді үйіңе қайт. Мына киімің айырылмай тұрғанда. Так. Кішкентай балаларды қоймай өтіп жатқан сен ба? Мынау ма кішкентай бала? Братамен ойнайсың ба? Любоймен ойнайым. Так. Любоймен ойнайтын болсаң, онда жақсылап келісіп алайық. Ойнайтын болсақ, даканса ойнайық. Даканса. Орта жолдан тоқтап қалу деген жоқ. Тоқтап қалу деген болмайды. Ол итак солай ғой, братан. Ол итак солай ғой, братан. Қойшы. Таратшы. Тарат. Отыр, демал болайықшы. Сүйтікші. Жаңа, тонайтын үйіміз қайсы еді? 49 ғой. Келесі. Солар ма жаңа? Инстаграмға сүйретін салып, кетелі демалып атқан? Солар ғой, мен қарасай. Бала жағасымен жүрді. Түркияда жүрді. Мен баймын. Баймын. О, шыршаларымды суғарып қояйын. Шыршаларымды суғарып қояйын. Ешкім суғармапты. Міне, міне, мен баймын. Менің байлығымды ешкім білмейді. Міне, бәріне бай екенімді айтамын. Міне, баймын мен, баймын. Міне, көрдіңдер ма? Міне, мұна жағында суғарып қояйын. Мұна жағында суғарып қояйын. Мұна жағы ешкім суын қатса алмаған екен. Міне, жақтай берсін. Міне, баймын. Мен баймын. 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 Шыршасын суғарамын деп, біз суғарып кеткенсің ба? Мұнауың жынды ма? Баймын, баймын деп айқайлап отырған есің? Бай болса, бай шығар. Бай айқайлап отырсың, мен баймын деп. Ішіне семей айтқан шығар мұнышты? Қалай, сағат жарасып алған жоқ па? Зор. Ырзасыңдар ма? Ырзасыңдар ма? Бұрадан беш. Так, маса шай ғой. Келістік қой жа. Так, енді анау триколарыңды ойынға тігесіңдер. Менде ма? Сенде. Бәріміз келістік. Келістік жаңа соңына дейін ойнаймыз деді. Бұрадан дұрыс қой. Бірақ мен үлкенсіз ғой сіз. Маған да бір шанс берсеңізші. Қандай шанс? Мен де бір братанды шақырайын. Пожалуйста. Любой ғой. Любой братан. Бізде, біздің ойынымызда талдайды, досыңа қоңырау шалу деген бір мүмкіншілік бар. 30 секунд. 30 секунд. 35. Үлгір. Зоныз. Одан кейін ана досыңа айта сал. Келе жатқан кезде жаңа бір орамал ма, ал жапқыш па, бірден ала келсін. Енді ананы бізге бергеннен кейін жауап отырмайсыз. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мынадай хадис бар емес пе? Алла тағала байлықты дейді. Сүйген құлына да, сүймеген құлына да керек дейді. Ал
иманды Алла Тағала өзінің сүйген құлына береді деген емес пе? Алло? Иә, мен? А? Бол? Бол, барам. Ассаламу алейкум. Өй? Ассаламу алейкум. Қой, сен ба? Е? Е? Қайда шықтың? Өйіне. Жамантам жаққа барып сайыз баға. Ой, бұл, жамантамға апарай. Жақсы табы? Өй, жақсы. Өй, сен машинам бар деп едің ғой? Машина бұзып тұр. Аа, машина бұзып қалды ма? Шанс орықша мен бара бермедің ба? Бірақ со таварың ұнады маған бар ғой, ә? Мен алам ес оны, сөйтіп шештім мен. Ұнады маған. Болды. Мына машина қалай сатылады, солай алам. Қалды ма өзі бізге? Өтіп кетті ма бәрі? Қаз қалмады. Аа. Германияға кетіп бара жатырмын ертең. Ак білем сол жақтан. Ак білем ғой. Кәдімгі өздерің Германияға барып ақ біле бересіңдер ма сендер? Ә? Мықты, мықты. Маған ұнады. Біз прямой дистрибьюторымыз ғой. Молодец. Е, алам я, құдай қаласы. Бол. Алам, ұнап қалды. Болған бар ғой. Да, мына келді жамандан. Келді ғой. Бопты бауырым. Рахмет. Жақсы. Өскенше күн жақсы. Маған міндетті де алып кел, жарай ма? Болды. Келе ма адамдан? Оп, мені келді. Кел, кел, братан. Кел, кел, кел. Кел. Осы братан бұл? Осы ма? Е. Футбол сізге керек. Е, сонында. Келді бұл, братан. Стам. Не бұл? Орамал ғой жаңа. Ой, сендер керек бұл. Өзі, сіздер правил. Та, правилам білем ма? Нет білет оғым. Білесің ғой? Білем. Үстіндегі қолындағы заттарың бәрін ұтылғанша тоқтатпаймыз енді. Тарат. Бұл. Тарат. Әкел мен де. Тарат. Ойнап жүрген бала ғой. Ойнай алмайды тұрған тек. Құт менен. Ал. Мен мұнан алайын, е? Мен өзім ағама берейін. Ара. Ал, сізге. Ала. Тауым деп адам. Сенің көмегің керек болып жатыр ма? Ана жамантамға келіп кетсей. Шағыр, шағыр, шағыр болсам. Шағыр. Жамантам. Масаға жағатын крем берейін ба? Жоқ, керек жоқ. Братан, ертең жол жүру керек еді маған. Ең болмаса соткамды қайтарып беріңізші. Братан, ана саға палпын тігеді. Беңішке үйе барсам айқа дейді. Осындайларың жамандай есендер. Жазы ойын басталмай тұрғанда айтпадыңдар ма? Бейіз аңшы. Ана кет, ана кет. Заттарың түгел алғыларың келе ма? Иә. Онда тура осылай бір көше жүресің. Осылай тұзалаң аш па? Айтса иә. Ой, братан. Өзің білдір онда. Қайтып жүрмін. Карта, казино, құмар, автомат дегендер бар ғой. Бұл бірде ұтасың, бірде ұтыласың. Бұлдай нәрсеге әуестенген адам бар ғой. Мынандай күйге душар болады. Братан, тезірек жүрейікші, біреуіме көріп қалар қазір. Ой, өтсе айтып қояйық та. Төмен жүресің, братан. Ол бар ғой. Менің басымнан өткен ғой бұл. Бұл абыройыңнан да, дүниеден де жұрдай боласың. Түсіндік, түсіндік, братан, жүріңізші. Сондықтан бұндай нәрсеге әуестенбеңдер, осы бастан тоқтатыңдар бұны. Есті басыңдар ма, сендерге айтып отырмын мен. Сендерге де қатысы бар бұның. Жүр.
көресің. Бай. Бәрін қатырамай. Есен! Есен! Ойбай, Есен, тұршы! Тұршы, Есен! Ой, тұршы, бұны да ойадың қиын. Ойбай, бай болам деп жүр ғой бұл әлі қаяқтың байлығы. Ойбай, түнде үйге ұры түсіпті. Теледидады мені алтындарын бәрін ұрлап кеткен тұршы. Ай, көзге көрінеттің бәрін алып кеткен ғой құдай. Саған қойлар қайда? Енді аналарға не айтсам екен, а? Қап. Пылесос. Саламатсыз ба? Ай! Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Кім үйі бұл? Шанғалидың. Шаң зорғыш сататын Шанғалидың үйі ма? Иә. Әкең қайда? Әкем тауар алуға Қытайға кеткен. Не тауар алуға? Шаң зорғыш. Жәрәй. Әр тамда бір шаң соғыш. Осы үйдің сіріңкелерінің бәрі қайда жоғалып кетеді екен, а? Қазақ деген елдің де бір қара шаңырағын көрдің бе? Сен үлкен үйге келдің бе? Қайран досым, ең жақын ағайынның арасы, ішкі жай сарайының ауасы, үлкен үйімнен табасың. Жастықтың сағынылған шағы бар, қаттықтың мағыналың бәрі бар, уақыттың кілті табар.